Сәлем. Бүгін манты. Маған бір қыздар манты жеңіз дейді. Сосын жей салайыншы дедім. Так. Тыквамен. Мынау ашта. Қыздар мен арықтадым. Оп-оңай. Короче, гимнастикада керегі жоқ, түк те керегі жоқ. Айтайын ба, айтпайын ба сендерге? Диетада керегі жоқ. Аласында арықтайсың. Еркектерге деп айтады. Короче, мен 75 килограмм болған ғой. Сол 75-тен қазір мен где-то 60-66 килограмм болдым. Үйті қалай боса солай ішіп жүргенде. Тәтті манты. Bir gün ішем, bir gün ұмыт кетем. Сонда арықтағысың ғой. Ато былтырғы сымдарым симей қалған. Қайтадан сиіп кетті. Просто мен қатты арықтағым келмейді. Сонымен тоқтап тастадым. Ұнатпаймын сол арық болып жүргенде. Сіздерде жасап солай арықтап алсаңыздар болады. Спортқа барып, басыңды ауырып жүрмейсің. Көтіңтен киіп жатып арықтайсың ғой, короче. Мені камераға бұлшылдатып тамақ жегенге ойлап қалмаңыздар, мен кешкейін осылай тамақ жейді деп олай жемеймін. Аз жеймін. Ато сүйкімсіз болып кеткем жоқ па? Подбородығым дәу болып. Потому что мен бар ғой. Түнгі сағат 12-1-де тамақ жейтінмін. Еще нанға май жағып. Чай ішетінмін ғой. Қазір ішпеймін. Короче, 6-тан кейін ішпеуге тырысам. Бірақ жеп қоямын кей кезде кішкене.
потому что сымдарым сүйді ғой. Жаңағы рецепт, короче, мен 2 іштім. Зато күнде емес, как попало. Ұмытып кетем, тегіз ұйықтап қалам. Соғында арқыта қалсын ғой. Ручкамен қағаз алыңдар да жазыңдар. Оп-оңай. Күшті емес пе осылай болшылдап тамақ жеп отырасың не? Жаңағыдай арықтайсың. Семіз болған кезде еще таңертең тұрғанда бетім отек, көз іздеп, семіз, еще отек болған ғой. Отегім басылды. Өз-өзіме қой болмайды дем. Просто шындайсың, жаңа рецептке мен сенген жоқпын. Тик-токтан көрген ғой. Соны қалай болсы ғой, солай күнде емес жасап ішіп жүргем. Регулярно емес. Бір күн ұйықтап қалам, бір күн бар. Короче, бұған шақ нәрсе керек. Айран, қияр и укроп. Қазір как раз күз. Оның бәрі жерде сатылып жатыр. Кажи бір стакан кефир. Мен кішкене үлкенде отызға жасаймын, то қиярыңызбен бірге симай қалады. Сол бір стакан кефир аласыз, яғни жаңа бір қиярды турап соған саласыз. И укроп, кішкентай пучок. Соны саласыз. Болды. Соны перед сном жатар кезде, ұйықтайтын кезде, соны ішіп аласыз да ұйықтайсыз. Басқа түк керек жоқ. Самый дешевый и действенный метод для похудения. Өзім арықтағаныммен айттым сіздерге. Кейбір арықтай алмай, ой, жынды болып кешке дейін спортпен айналыспа. Ол фитнес жассаң, всю жизнь жасау керек. Тастап кетсең, бітті қайтадан бұлшиясында қаласың. Ол мен жасамаңдар деп агитировать етіп тұрған жоқпын, жасаңыздар. Пысық болсаңыздар. Мына метод менікі өзім сияқты жалқауларға. Диванда жатып алып, фигурам күшті болса ғой деп армандайтындарға. Көрдіңдер ме, қандай күшті метод таптым. Тапқанда сол тик-токтан. Бір орыс әйелді көргем. Жасап көріңізші деп.
жасай салғам ғой. Короче, сама в шоке была. Соң қазір киімдеріме кетіп мәз болып жүрмін. Құдай, арықтау деген оп-оңай екен ғой деп. Короче, бала шағасымен тамақ жасап, кір жуып, ештемеге уақыты жоқ болып жүргендер, сондай әйелдер, солай арықтап алсаңыздар болады. Басыңызды ауыртпайсыз, уақытыңыз талмайды, кешке таман. Просто сол жаңағы қиярды турап, нені укропты турап, кефирмен араластырасыз, ішіп аласыз, жатар кезде болды. А то алттан кейін тамақ ішпей басында сөйтіп жүргем. Особо түспедім. Одан кейін қыдыруға кетіп қалдым, қыдырдым жазда. Сол қыдырып жүрдім, одан тамақ көп, қайтадан солай жеп кеттім ғой, жегіш болып кеттім. Түнде жеймін. Соң келгеннен кейін не істеймін деп сол жаңағы методты жасадым. Содан қайтадан түсіп кеттім. Қыдырып жүргенде қайдағы жейді. Ананы жегің келеді, мынаны жегің келеді. Қош құрсын бір-ақ рет өмір сүремін ғой деп бысылдатып жейсің оны. Вот так. Наелась я. Май қатып қалды ғой. Чай зеленый. Зеленый чай ішсеңіздер тез құртылады тамақ. Мятасы бар.